Көктемнің бірінші күнімен келіп, көңіл тыныштығын сыйлайтын ерекше мереке — Алғыс айту күнімен шын жүректен құттықтаймын. Алғыс айту — ол негізі жүрекке жылу сыйлайтын ерекше қасиет, қарапайым адамгершілік парызы. Сол себепті де алғыс айта білген адам алғыс арқалай алады демекші, 11 А және де 11 Б сыныбы атынан құттықтауды қабыл алыңыздар. Құрметті ұстаздар мен тәрбиешілер, білім нәрімен сусындатып, тұлға болып қалыптасуға зор үлестеріңізді қосқандарыңыз үшін мың алғыс. Абай атамыз айтып өткендей, «Сен де бір кірпіш дүние, тетігін тап та бір қалан» демекші, осы өмірде ненің ақ, ненің қара екенін көрсетіп, өмірлік ұстанымдарыңызды қалыптастыруға зор үлестеріңізді қосқандарыңыз үшін мың алғыс. 1 наурыз — Алғыс айту күні. Осыған орай мектеп әкімшілігі сіздерге мың алғысымызды білдіреміз. Осы күнге дейін мектеп қабырғасындағы тәртіпті, оқушылардың ұқыптылығын, сабақтарға деген үлгерімдерін қадағалап жүргендеріңізге мың алғыс. Одан бөлек оқушыларды қалалық, облыстық, республикалық деңгейдегі іс шаралар мен олимпиадаларға, ғылыми жобаларға жіберіп отырғандарыңызға мың алғыс. Кіші қызметкерлер, сіздердің еңбектеріңіз үшін басымызды иеміз. Тамақтың дәмді болуы, мектеп тазалығы және одан да басқа еңбектер сіздің арқаларыңыз. Ол үшін мың алғыс.